Қалада жол-көлік оқиғалары азаяр емес. Соңғы 6 айдың өзінде 76 жол-көлік апаты тіркеліп, салдарынан 18 адам қаза тапқан. Тағы 66 адам түрлі дене жарақатын алды. Енді дәл осы оқыс оқиғалардан жапа шеккендердің құқығы қаншалықты қорғалып жүр. Кінәлі көлік жүргізушісі жазадан сытылып кетпеу үшін не істеу керек? Әріптесім Назерке Тоқжан анықтап көрді. Жан түршігерлік жол апаты болған күнді Альфия Шамаева әлігінге үреймен еске алады. Жол жиегінде тұрған бойжеткенді қасқағым сәтте көлік соғып бірнеше метрге дейін сүйреп әкеткен. Түрлі дене жарақатын алғанымен абырой болғанда аман қалды. Сол жақ аяғын бастыртпаған мына қанды ісікте біртіндеп жазылып келеді. Алайда жан жарасы жазылар емес. Көлік тізгіндеушінің әрекеті адамгершілік қасиеттерден жұрдай екенін көрсетті, дейді ол. Шынаров Төлеген Асылбекович, сізге бір нәрсе қажет пе, келіп берейік пе, или бір басқа мүмкіндіктерін қарастырайық деген ешқандай ұсыныс түскен жоқ. Бастысы қалайтын өзімнің денсаулығымды қалпына келтіру, екі аяғымды тең басып жүру. Одан кейінгісі жаңағы жүргізуші, кінәлі жүргізуші өзінің жазасын алу. Аталған жол-көлік оқиғасы осыдан 10 күн бұрын Ықсанов пен Мұхит көшелерінің қиылысында тіркелді. Жүйткіп келе жатқан Toyota Camry бұрылыс кезінде жол жиегінде тұрған бойжеткенді қағып өткен. Жылдамдықтың қатты болған түбімен жұлынға мына бағдаршам бағанасынан ақ байқауға болады. Мықты соғылу 2 күнмен барып, жолдың жиегінде тұрған 1980 жылғы жаяу жүргіншіні қағып, азаматшаны одан кейін ағашқа түйісті. Жол-көлік апаты нәтижесінде бұл азаматша түрлі дене жарақаттары мен облыстық аурухананың жарақаттары бөліміне жатқызылды. Дереу медицина көмекте көрсетіліп жатыр. Ал жол оқиғасы тіркелген кезде бұл көлік жүргізушісінің сау екені мәлім болды. Алкоголь ішімдік ішпеген анықталды. Алайда бұл апат кезінде көлік жүргізуші кінәлі екені мәлім болып отыр. Ең сұрақысы, көлік иесі жазатайым жағдайдан есеңгіреп қалған бойжеткеннен ешқандай талабым жоқ деген қолхат жаздырып алмақ болған. Сол жерде келтірілген шығынды белгілі өте қиын. Сондықтан сен қазіргі кезде білмеуі мүмкін ол саң қандай шын келді. Мысалы, қазіргі кезде өзінде жақсы сезім тұрсаңда, екінші күн сол жол көлік оқиғасын, мысалы, салдары білмеуі мүмкін. Мысалы, басы айналады адамның бар. Егер сен өз кінәнді мойындап тұрсаң, енді әрине жәбірленушіге бір келтірген шығынды өндіргені дұрыс. Екеуінің өзара келіскендері дұрыс қой сотқа дейін. Өйткені мына кінәлі адамға жаза тағайындау барысында осы факторлардың бәрі өз рөлін ойнайды. Өйткені мына жәбірленушінің пікірі. Жалпы соңғы 6 айда дәл осы іспеттес 76 жол көлік апатынан 18 адам көз жұмған. Түрлі дене жарақатын алғандары одан 4 есе көп. Алайда олардың қаншасының құқығы қорғалғаны туралы нақты мәлімет жоқ. Ал Альфия болса жуық арада сотқа жүгінуге бекініп отыр. Назерке Тоқжан, Ербол Мендғалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.